Кентаудағы Мичурин көшесіндегі 39-шы үй тұрғындары сан шүкірін айтып осы үйлерде тұрып жатыр. Олардың түн ұйқысын қашырған әкімдіктегілер бұл үйді бұзамыз деп отырған көрінеді. Бізге айтты, последний очередьқа тұрасыңдар, ол 2 жылда келе ме, 3 жылда келе ме, сол кезде аласыңдар деді. Біз оған көнген жоқпыз, біз даже қазір көнбейміз. Если біз прямо жаңа үйге шығарғысы келіп тұрса, осы жерден шығарсын, берсін, үйіміздің көлемін өлшеп, соған лайықты берсін. Сонда шығайық. Көп қабатты үйлерде ешкім тұрмайтын бос пәтерлер көп. Бірақ Түркістан облысы орталығы болғаннан соң, бүгінде сол елес пәтерлерге қоныстандыра бастапты. Үйдің сүрілетінін естіген тұрғындардың барлығы да наразы. Осыдан бірнеше жыл бұрын әлдебір комиссия келіп тексеріп, үйді бұзу керек деген нақты шешім қабылдап кетіпті. Барғанда айтатындары, бұлар частный өздеріңдікі. Өздерің не істесеңдер, ол істеңдер дейді. Ал енді қазір мынаны дейді, біздер бұзамыз дейді, орнына дейді, жаңағы жетім жесір сондайларға береміз, сонда біз далада қалуымыз керек қой. А бұны экспертиза жаңағы болота құлайын деп тұр, аварийный дейді. Бұйырда әлі 50 жыл тұруға болады, егер крышасын істеп берсе. Біздің түсірілім тобы проблемалық ауданда жүргенін естіп, жергілікті билік жетіп келді. Тұрғындар өз наразылықтарын ашық айтып айқайға басты. Кентау қаласы әкіміндегілер үйлерден қоныс аударту қашып құтыла алмайтын проблема деп отыр. Келген жоқсыздар, не отопление, не су жоқ, не жоқ со кезде көмекке. Келген жоқсыздар ғой сіздер. Қанша сұрап барып енді аварийный деп көмекке сіздерге белгілен қаржы бөлінбейді, белгілеңіз. Сіздерге не тұратын үйлеріңізде договорға тұрыңыз, любой жеке адамменен ақшаңыз төлеп тұрады, любой жерден квартираңыз ақшасын әкімге төлейді, қашан үй алғаныңызша. Көшіру қашан басталатыны белгісіз. Ашынған тұрғындар елбасыға арыз жазбақ. Өйткені жергілікті билік бұл мәселенің түйінін тарқатуға шамалары келмейді деп есептейді. Атқамінерлер құлағалы тұр деп тапқан үйдің дәл жанынан жаңа көп қабатты үй тұрғызылуда. 39-шы үйдің тұрғындарына су жаңа пәтер беріле ме жоқ па, ол жағы белгісіз. Ал белгілісі тұрғындар өліспей беріспейміз деп тас түйін бекініп отыр.